Шағын кәсіп иесі салығын оңай төлеу керек. Бизнес қауымдастық осындай үндеу тастады. Яғни жүйе барынша оңтайланып, барлық алымдар бір төлемнің ішінде болуға тиіс. Сонда салық төлеушілер саны көбейіп, көлеңкелі бизнестің тамырына балта шабылады. Кәсіпкерлер жаңа кодекске тағы нендей өзгеріс енгізуді сұрайды. Серік Селеубайұлы айтып берсін. Көлік қызметкерлері қауымдастығының басшысы Медет Құрманов такси қызметімен заңсыз айналысатындар көп екенін айтады. Оған саладағы қағазбастылық кедергі. Сондықтан азаматтардың жолаушы тасымалымен ресми айналысуға құлқы жоқ. Біріншіден, жеке тұлғалардың жұмыс істеу механизмдері толық реттелмеген. Ал жеке кәсіпкер ретінде тіркелудің машақаты көп дейді ол. Декларация тапсыру керек. Менде 200 мыңдай табыс болды дегендей. Енді 200 мыңнан ол салық төлеу керек, әлеуметтік төлеу бар. Зейнетақысын алу керек, және де медицина жүйесіне де төлену керек. Енді оны есептеу керек, осы табысына қарайды. Одан бөлек осы төрт жүйеге жалпы жеке платежка енгізіп төлеу керек. Енді жаңағы осы кісі жеке тұлға бұның бәрін жасалады ма, жасалмайды ма? Осы сұрақтар көп. Маман саланы реттеу үшін барлық алымдарды бір төлемнің ішіне енгізу қажет деп санайды. Сонда жүргізушілер табысын ашық көрсетуден қашпайды дейді ол. Бұл пікірді бөлшек саудамен айналысатын кәсіпкерлер де қолдайды. Олардың айтуынша қарапайым дүкен иесіне бухгалтерлік есептерді жүргізу қиынға түседі. Ал құжат қате толтырылса, жаза арқалауы мүмкін. Сондықтан мемлекеттік органдардан жүйені оңтайландыруын сұрайды. Кассалық аппарат пен посттерминалдарда жасалған қаржылық операциялар туралы ақпарат сақталып тұрады. Мемлекеттік органдар осы деректердің негізінде бізге салық сомасын есептеп, хабарлама жіберсе жұмысымыз жеңілдеуші еді. Себебі көп кәсіпкер қателік жіберіп алудан қорқып, арнайы маман жалдауға мәжбүр. Ал егер салық көлеммен келіспесе, құжаттарын апарып қайта есептетуіне болады. Ал атамекен кәсіпкерлер палатасы жүктемені жеңілдету үшін салық кодексіне өзгеріс енгізу керек дейді. Ол үшін салық төлеушілерді үш категорияға бөлу ұсынылды. Алдымен өзін өзі жұмыспен қамтушылар үшін автоматты түрде ұсталып отыратын бірыңғай төлем енгізу керек. Бірақ осы санатқа енген азаматтардың жылдық табысы 15 миллионнан аспауы тиіс. Ал шағын және орта бизнес үшін бір ғана төлем енгізілген жөн. Бірақ 400 қызмет түріне сәйкес келетін ғана кәсіпкерлер ол режимді пайдаланады, ал қалғандары пайдалана алмайды. Бұны біз ақ тізім принципі дейміз. Енді біз қазіргі таңда керісінше қара тізім принципіне өткіміз келіп отыр. Өйткені ақ тізімде өте көп жаңағы шекаралық қызмет түрлері бар. Мысалы жаңағы бөлшек салықтың тізімін алып қарасаңыз, сондай қызмет түрлері өте көп. Әрі баршаға ортақ салық мөлшерлемесінің енгізілуі кәсіпкерлердің көлеңкеден шығуына түрткі болады. Сондай-ақ ірі бизнес өкілдерін кәсібін кеңейтуге ынталандыру механизмдерін енгізу керек. Нәтижесінде салық төлеушілердің саны артып, көлеңкелі сектордың үлесі азая түседі дейді сарапшы. Әзірге бұл ұсыныс жан-жақта сараланып жатыр. Егер мақұлданса, жаңа салық кодексіне енгізілуі мүмкін. Серік Селеубайұлы, Мұрат Арыпханов, Бағдат Қайыркен, 24 KZ.